Достар, сәлем! В этом уроке мы с вами рассмотрим суффиксы атын, етін, итын, итін. Они имеют несколько грамматических функций. Посмотрите урок до конца, так как мы рассмотрим несколько значений, которые нам дает урок объемный. И прежде чем начать урок, хочу сказать всем большой рахмет за подписку, за лайки, за комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы я дальше для вас могла снимать уроки. Первое. Когда эти суффиксы выступают как переходное прошедшее время и выражают длительное или повторяющееся действие в прошлом. Например, «Мен ауылға баратынмын». Я обычно ездила в аул. Про эту тему у меня на канале есть отдельный урок. В описании оставлю ссылку. Если вы не смотрели, можете посмотреть. Следующая грамматическая функция этих суффиксов как причастие, есімше. Эти суффиксы в качестве причастия могут выступать в настоящем времени и в будущем времени. Мы с вами рассмотрим сперва в настоящем времени. В предложении перед существительным выступают в качестве определения. Ауруды басатын дәрі. Ауруды басатын дәрі – обезболивающее средство. Түсінетін адам. Түсінетін адам – понимающий человек. Ашылатын есік. Ашылатын есік – дверь, которая открывается. Жуынатын бөлме. Жуынатын бөлме – ванная комната. Ол тыңдайтын музыка әртүрлі. Ол тыңдайтын музыка әртүрлі. Музыка, которую она слушает, разная. Мен күнде жүгіретін спорт алаңы жаңа. Мен күнде жүгіретін спорт алаңы жаңа. Спортивная площадка, по которой я каждый день бегаю, новая. Маған жазатын қалам беріңізші. Маған жазатын қалам беріңізші. Дайте мне, пожалуйста, ручку, которая пишет. Причастие настоящего времени в отрицательной форме. Мы знаем, что в казахском языке отрицательная форма образуется с помощью суффиксов маме, бабе, папе. Оно присоединяется к корню глагола. Келмейтін – неприходящий. Корень кель, добавляется суффикс ме, который нам дает значение не, и идет суффикс итін, келмейтін, неприходящий. Өтпейтін пышақ. Өтпейтін пышақ, тупой нож. Жұмыс істемейтін күндері сағат 8-ге дейін ұйықтаймын. Жұмыс істемейтін күндері сағат 8-ге дейін ұйықтаймын. В нерабочие дни я сплю до 8 часов. Жұмыс істемейтін нерабочие. Ішуге болмайтын су. Ішуге болмайтын су переводится вода, которую нельзя пить. А также переводится как непитьевая вода. Мен жемейтін тамақтар. Мен жемейтін тамақтар. Еда, которую я не ем. Пайдаланбайтын заттар. Пайдаланбайтын заттар. Вещи, которые не используются. Кимейтін киімдер. Кимейтін киімдер. Одежды, которые не одеваются. Причастие будущего времени, которое образуется с помощью суффиксов атын, етін, итін, итін. И в настоящем, и в будущем времени образуется одинаково. Все зависит от того, что мы хотим сказать. Например, мен баратын қала алыс емес. Мен баратын қала алыс емес. Город, в который я поеду, находится недалеко. Біз сатып алатын азық-түліктердің тізімін жазайық.
Біз сатып алатын азық-түліктердің тізімін жазайық. Давайте напишем список продуктов, которые мы будем покупать. Ол ойнайтын роль қиын. Ол ойнайтын роль қиын. Роль, которую она будет играть, сложная. Біз кездесетін адамдар келді ме? Біз кездесетін адамдар келді ме? Пришли ли люди, с которыми мы будем встречаться? Қонақтарды қарсы алатын қызметкерлер дайын. Қонақтарды қарсы алатын қызметкерлер дайын. Сотрудники, которые будут встречать гостей, готовы. Сен салатын үйіңнің жобасын жасадың ба? Сен салатын үйіңнің жобасын жасадың ба? Ты сделал проект дома, который будешь строить? Здесь слово «салу» переводится «строить», а «құрылыс» переводится «строительство». Достар, третье значение, когда суффикс атын етін выступает как переходное прошедшее время со словом еді плюс личное окончание. Выражает длительное, повторяющееся или привычное действие в прошлом, которое сейчас не происходит. Мен ауылға бұрын баратын едім. Мен ауылға бұрын баратын едім. Я раньше ездила в ауыл. Бала кезімізде бәріміз бірге ойнайтын едік. Бала кезімізде бәріміз бірге ойнайтын едік. В детстве мы все вместе играли. Ол кісі бізбен жиі ақылдасатын еді. Ол кісі бізбен жиі ақылдасатын еді. Он раньше часто с нами советовался. В отрицательной форме значение меняется. Это тогда, когда мы хотим сказать, что я раньше это действие не делал, а сейчас делаю. Например, мен бұрын пияз жемейтін едім, қазір жеймін. Мен бұрын пияз жемейтін едім, қазір жеймін. Я раньше не ел лук, сейчас ем. Ол бұрын мені түсінбейтін еді, қазір түсінеді. Ол мені бұрын түсінбейтін еді, қазір түсінеді. Он раньше меня не понимал, сейчас понимает. Сен бұрын театрға бармайтын едің, қазір барасың ба? Сен бұрын театрға бармайтын едің, қазір барасың ба? Ты раньше не ходил в театр, сейчас ходишь? Четвертое значение с суффиксами атын, етін, итын, итін со словом шығар плюс личное окончание выражает предположение относительно ситуации в будущем или в настоящем. Ол ертең жұмысқа келетін шығар. Ол ертең жұмысқа келетін шығар. Он, наверное, завтра придет на работу. Мен бүгін ешқайда бармайтын шығармын. Мен бүгін ешқайда бармайтын шығармын. Я, наверное, сегодня никуда не пойду. Бүгін күн суық, сендер тоңатын шығарсыңдар. Бүгін күн суық, сендер тоңатын шығарсыңдар. Сегодня холодно, наверное, вы замерзнете. Сіздер бүгін кешікпейтін шығарсыздар. Сіздер бүгін кешікпейтін шығарсыздар. Вы, наверное, сегодня не задержитесь. Пятое значение с суффиксами атын, етін со словом сияқты плюс личное окончание тоже выражает предположение относительно ситуации в будущем или в настоящем. Они синомичны со словом шығар. Например, сіз менен ұялатын сияқтысыз.
Сіз менен ұялатын сияқтысыз. Кажется, вы меня стесняетесь. Жаңбыр жаумайтын сияқты. Жаңбыр жаумайтын сияқты. Кажется, дождя не будет. Олар жақында үйленетін сияқты. Олар жақында үйленетін сияқты. Кажется, они в ближайшее время поженятся. Сен оны жақсы білмейтін сияқтысың. Сен оны жақсы білмейтін сияқтысың. Кажется, что ты его хорошо не знаешь. Шестое значение с суффиксами атын, етін со словом болады плюс личное окончание. Выражает принятое решение говорящего. Например, енді машинаны өзің жүргізетін боласың. Енді машинаны өзің жүргізетін боласың. Теперь машину сама будешь водить. Ол енді кешікпейтін болады. Ол енді кешікпейтін болады. Он больше не будет опаздывать. Ол дәрісін ішетін болады. Ол дәрісін ішетін болады. Он будет пить лекарства. Біз енді күнде жаяу жүретін боламыз. Біз енді күнде жаяу жүретін боламыз. Теперь мы каждый день будем ходить пешком. Седьмое. Суффиксы атын, етін со словом болды плюс личное окончание. Выражает принятое накануне решение о совершении определенного действия. Например, ертең ол бізді орталыққа апаратын болды. Ертең ол бізді орталыққа апаратын болды. Завтра он нас отвезет в центр. Енді ешкімге сенбейтін болдым. Енді ешкімге сенбейтін болдым. Теперь никому не буду верить. Сіздер мені ұзақ күтетін болдыңыздар. Сіздер мені ұзақ күтетін болдыңыздар. Вы меня будете долго ждать. Біз асықпай демалатын болдық. Біз асықпай демалатын болдық. Мы будем не спеша отдыхать. Достар, мы с вами в этом уроке рассмотрели несколько значений суффикса атын, етін. Обычно на одном уроке мы с вами рассматривали только одно значение, а в этом уроке мы рассмотрели несколько. Урок получился объемным. Чтобы запомнить все это хорошо, можете себе конспектировать. Я вам желаю удачи в изучении казахского языка. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.